Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы – шөлшемді кеңістікте объектілерді тұрғызу. Дәріс мақсаты – өткен сабақтағы дәрісіміздің жалғасы, яғни автокад жүйесіндегі объектілердің шөлшемді моделін тұрғызуды жалғастыру. Дәріс жоспары – бүгінгі сабағымызда келесі объектілерді тұрғызамыз – шар, клин, пирамида және тор. Бірінші шар тұрғызу. Автокадта шарды салу үшін арнайы шар немесе спе командасы қолданылады. Бұл команданың шақыру жолдары. Бірінші, главное мәзіріне моделирование бөліміне команда пиктограммасын таңдау. Немесе командалық жолда шар немесе сфе сөзін енгізу. Команданы шақырған кезде, яғни команда сфера бұйрығы орындалғаннан кейін, автокад алдымен шардың центрінің орнын сұрайды. Одан кейін шардың радиусын немесе диаметрін сұрайды. Объектілік байланыстың ішінде шар үшін тек қана центрге байлануды қолдануға болады. Келесі суретте шардың каркастық моделі көрсетілген. Бұл жерде шардың кескіні бейнелейтін сызықтардың, яғни изо сызықтардың саны аз. Сондықтан шардың көрнекілігі төмен болады. Изо сызықтардың санын көбейту үшін командалық жолда изолайнс командасын енгізу керек. Жүйе изо сызықтар санын енгізуді сұрайды. Сол кезде жаңа мәнді енгізу қажет. Мысалы, мына суретте изо сызықтардың саны 16. Шардың боялған кескінін алу үшін бит мәзірінен визуальный стиль бөлімінен концептуальный стиль таңдауға болады. Шар командасының шақырғандағы опцияларды қарастырайық. Үш нүкте. Осы опция арқылы шарды үш өлшемді кеңістікте үш нүктені беру арқылы салуға болады. Бұл үш нүкте шар шеңберінің жазықтығын анықтайды. Екі нүкте опциясы арқылы шарды үш өлшемді кеңістікке екі нүктені беру арқылы салуға болады. Шар шеңберінің жазықтығы бірінші нүктенің Z координатымен анықталады. Жанама және радиус опциясы арқылы шарды берілген радиуспен басқа екі объектіге жанама етіп салуға болады. Екінші, клин тұрғызу. Автокадта клин деп аталатын сына тәрізді пішімі диагональмен бөлінген параллелепипедтің жартысы болып келетін призмалық денелерді салуға болады. Бұл үш өлшемді қатты денелі объекті күрделі пішінді геометриялық денелерді құрастыру үшін жиі қолданылады. Бұл команданы шақыру жолдары. Главное мәзірінен моделирование бөлімінен команда пиктограммасын таңдау. Немесе командалық жолда клин сөзін енгізу. Клин командасын шақырғанда командалық жолда келесі бұйрық шығады. Команда клин. Клин параллелепипедтің жартысы болғандықтан оны салу үшін алдымен призма табанының бірінші бұрышы сұралады. Бірінші бұрыш енгізілгеннен кейін клин табанының екінші бұрышы сұралады. Екінші бұрыш енгізілгеннен кейін клин биіктігі енгізу сұралады. Биіктіктің оң мәнін енгізгенде биіктік ағымдық координаты жүйесінің
зерт осының оң бағытымен бағыттас етіп салынады. Келесі суретте клин объектісінің каркастық моделі. Бит мәзірінің визуальды стиль бөліміндегі концептуальный түрінің көмегімен клин объектісінің боялған кескінін алуға болады. Клин тұрғызу командасында центр опциясын қабылдаған кезде клин нұсқалыққа орталық нүктенің көмегімен салынады. Яғни командалық жолға центр немесе С әрпін енгізсек жеткілікті. Центр ретінде бір нүктесін нұсқаймыз. Келесі бұйрықта клин табанының келесі екінші бұрышы сұралады. Екінші бұрыш енгізілгеннен кейін биіктікті енгізу сұралады. Биіктікті енгіземіз. Егер опциядағы куб опциясын қабылдасақ, клиннің ұзындығы, ені, биіктігі бірдей болады. Егер опцияның ішіндегі длина опциясын қабылдасақ, клиннің ұзындығын, енін, биіктігін енгізу қажет. Үшінші пирамида тұрғызу. AutoCAD программасында пирамиданы пирамида командасының көмегімен тұрғызуға болады. Бұл команданы шақыру жолдары. Бірінші, главная мәзірінен, моделирование бөлімінен команда пиктограммасын таңдау. Екінші, командалық жолда пирамида сөзін енгізсе жеткілікті. Команданы шақырғанда, командалық жолда келесі жазу шығады. Команда пирамида. Төрт қабырғалы сырттай сырылған жазу. Бұл пирамиданың төрт бүйір жағы болатынын хабарлайды. Егер осымен келісетін болсақ, онда пирамида табанының центрін нұсқау көрсетіледі. Центрі көрсетілгеннен кейін пирамида табанына іштей сызылған шеңбердің радиусын енгізу керек. Радиус енгізілгеннен кейін пирамиданың биіктігін енгізу сұралады. Яғни пирамиданы табанына іштей сызылған шеңбердің радиусы арқылы және биіктігі арқылы салу. Егер пирамида табаны берілген шеңбердің ішіне сызылсын десек, онда табанның радиусы немесе іште сызылған командасынан соң командалық жолға V әрпін енгізсек жеткілікті. Немесе тышқанның оң батырмасын басып, контекстік мәзірден бесінің пунктін таңдаймыз. Яғни, пирамиданың табанына сырттай сызылған шеңбердің радиусы және биіктігі арқылы салу. Бит мәзірінің визуалды стильді бөліміндегі концептуальный түрінің көмегімен пирамиданың боялған кескінін алуға болады. Берілген командалардағы опцияларға тоқталып кетейік. Кромка пирамида табанының бір қабырғасының ұзындығын енгізуге арналған опция. Стороны опциясы арқылы пирамида бүйір жақтарының санын өзгертуге болады, яғни 3-тен 32-ге дейін санды енгіземіз. Программада бастапқыда орнатылған сан 4-ке тең болады. Жұмысты орындау барысында пирамиданы тұрғызу кезінде бұл сан
алдында енгізілген санға тең болады. 2 нүкте. Бұл опция арқылы пирамиданың биіктігін 2 нүктемен беруге болады. Программа биіктік ретінде 2 нүктенің арасындағы қашықтықты қабылдайды. Осының соңғы нүктесі опциясы арқылы пирамид осының шеткі нүктесін енгізуге болады. Бұл нүкте пирамиданың төбесі болып табылады. Осының шеткі нүктесі 3D кеңістіктің кез келген жерінде орналасуы мүмкін. Бұл нүкте пирамиданың ұзындығын және оның кеңістікте орналасуын анықтайды. Жоғарғы табанның радиусы опциясы арқылы пирамиданың үстіңгі табанының радиусы енгізіледі. Содан соң биіктіктің мәні енгізіледі. Осы опция нәтижесінде қиық пирамида пайда болады. 4-ші торт тұрғызу. Шеңберді өзінің жазықтығында орналасқан түзу төңірегінде айналдырса, тор беті пайда болады. AutoCAD программасында торды тор командасының көмегімен тұрғызуға болады. Бұл команданы шақыру үшін 1-ші главное мәзіріне моделирование бөлімінен команда тор пиктограммасын таңдауға болады. Немесе командалық жолға тор сөзін енгізсе жеткілікті. Команданы шақырғанда командалық жолда тор жазуы шығады. Келесі бұйрықта тор центрінің координатын енгізу сұралады. Координатада тор центрі тор осын анықтайды. Келесі бұйрықта тор радиусын немесе диаметрін енгізу сұралады. Тор радиусы тордың айналу осінен торды жасаушы шеңбердің центріне дейінгі қашықтық. Осы радиусты енгізу қажет. Келесі жолда ішкі радиусты енгізу сұралады. Бұл жерде торды жасаушы шеңбердің радиусын енгізу керек. Оны тор қуысының радиусы дейді. Егер тор қуысының радиусы тор радиусына үлкен болса, яғни тордың айналу осі жасаушы шеңбермен қиылысатын болса, тор жабық болады. Визуалды стильдің концептуальный түрінің көмегімен тордың боялған кескінін алуға болады. Осымен бүгінгі дәрісімізде AutoCAD жүйесінде клин, шар, тор, пирамида сияқты объектілердің тұрғызу туралы ақпараттар берілді. Тыңдағандарыңызға рахмет.